Assalamu alaikum hürmetli körermendер, arnamızğa hoş geldiñizdер. Biz adamdar döngelenген жердин чеңберинде жүрүп, Алла Тагаланын кудуретин умутуп кетип жатırбыз. 7 кабат көктү жараткан кудурет, ондагы гажаптардын сырын биз үчүн тылсым дүйнөгө теңеп койгон. Бүгүн сиздерге галамшардагы Марстан кулаган кара тастын копиясы жайлы айтатын болабыз. Сәл гана ғылыми зерттеу болот, сиздер үчүн кызыкты көрүлүм болсун. Зерттеушілер Марстан құлаған қара таста көне дәуірдің белгісі бар дейді. Яғни ғылыми тілде химия липторумт деп аталатын көне топырақ стептес қара тас. Бұл топырақ тірі ағза секілді көрінеді. Осынау ғылыми зерттеу туралы түсініктеме берген биолог Марсты зерттеудің бас қасында жүрген ғалым профессор Татьяна Милович Ничин журналында жарияланған мақаласында бұл көне топырақтың қасиеті сондай, тіптен оны қоры кетіп жесе де болады деп жазған. Енді тарихқа үңілсек, Африка құрлығының солтүстік бөлігінде болжам бойынша 5 миллиард жыл бұрын Марстан метеорит құлаған делінген. Бұл метеориттің тасы күні бүгінге дейін сақталған, тек ол тастың құрамы жердің ешбір тасымен сәйкес келмеген. Осынау Марстан құлаған делінген метеоритті қазір қара алтын деп атайды. Ол әлемдегі құрамы бөлек жалғыз тас. Ең қызығы сол, бұл тастың құрамында адамның бойындағы элементтердің барлығы бар көрінеді. Мұсылман ғалымдарының болжамы бойынша, Алла Тағала адамды дәл осы топырақ секілді қара тастан жаратқан деген болжамды айтылады. Әрине, анығын Алла біледі. Енді дәл осында жер бетінде қара алтынға айналған топырақ Марста толып жатыр екен. Ғалымдар зерттеу мақсатында осы тастың бір бөлігін алып, жер бетіндегі топырақтарға араластырып көрген. Нәтижесінде жердің кез келген топырағын бойына сіңдіріп алған Марстың қара тасы өз бойына магний, фосфор, калий, калций секілді элементтерді еш кедергісіз сіңдіре білген. Темір қышқылын да бойына игеріп алған Марстық қара тастың ғажабына ғалымдар еріксіз таң қалған. Себебі жер бетінде дәл бұндай қоспамен өмір сүретін ешбір топырақ жоқ көрінеді. Марстың қара тасының жердің топырағын жақсы сіңдіре білгеніне қарап, ғалымдар Марста да жер бетіндегідей тіршілік болуы тиіс деп болжам айтқан. Әзірше әлем ғалымдары Марсқа баратын топырақ алып келетін технология әзірлеп жатыр. Мүмкін Алла қаласа, болашақта Марстың құпиясы ашылып қалар. Тек бір білерім, бір сенерім, әлемнің қандай құпиясы ашылса да, Алланың құдіретіне таң қалудан өзге еш нәрсеге қол жеткізе алмасымыз анық. Сіздермен болған ғажап пен сұмдық арнасы, сау саламатта болыңыздар.